Ұстаз керек, жақсы. Менің қуанатыным, менің ұстаздарым жағынан өте жолым болды. Сондай қандай керемет ұстаздарға кездестім. Әкем домбыраны сабалап қоймағаннан кейін 5 жастан бастап жаңағы нағашым Қасқырбай шешемнің әкесінің інісі күйші болған адам. Ол кісі аңшы болған, серілеу болған, үйге тұрмайтын сондай өзі бір адам болды. Өзі келісті, үлкен Қасқырбай атам. Ол кісіні келіндері бәрі Қасқырбай деп атамайды ғой енді. Ит құсаға дейді. Қазақ ат қойғышқы ит құсаға келе жатыр. Ит құсаға мен сонда бұл кім екен деп сөйтсем өзім мен ит аға деп кетіппін. Ит аға келе жатыр деп. Ол кесе үйге қуанам, өйткені домбыра тартады. Соны жанына отырам. Бір кішкентай домбыра шауып берді маған. Ол кезде қолдан шауып береді кішкентай. Ой, соны қуанып мен ол домбыра қайда қалғанын білмеймін енді айтып. Содан ең бірінші ұстазым менің нағашым. Сөйтсем ол сол Семей өңірінің атақты күйшілердің бәрін біледі екен. Жаңағы Бағаналы мен жүрген, аңға шыққан бірге жүрген, Мәткәрім күйшімен бірге жүрген. Артынан әкем, нағашым ерте қайтыс болып кетті. Артынан әкем сол Мәткәрімге апарды. Мәткәрім өзі біздің Найман ішінде бізге жақын рулас екен. Әкем таниды екен, сол кісіні апарды. Ол кісі де керемет күйші. Домбыра шерттім. 3-4 күн жаттық қой деймін әйтеуір. Артына 1-2 жылдан кейін тағы бардым. Мәткәрімнің бір ғажабы, ол бүйтіп былай тарт демейді екен. Алсаң алдың, алмасаң қалдың. 1-2 рет ойнайды, алдық, соның кейін кәне қайталаш дейді. Жақсы демейді, жаман демейді. Бірақ кетерді айтты. Соңғы барғанында бейдеді. Құйма құлағың жақсы екен деді. Менің тартқан өзімнің күйлерімді ұмытпа. Тіпті мен кейбір күйлерімді өзім ұмытып қалғам. Сені ұмытпай, осыны тартып жүр деді. Жарайды деп сол күйді мен қайталай бердім. Ұмытпайын деп. Сол күйдің аты Әсем толғау. Сол Әсем толғауды ойнап берейін, Мәткәрім ағаның.
Сонан кейін жаңағы ауылдағы күйшілерден кейін әкем тағы да біреулерге апарып 12 жасында Тәттімбеттің туған немересін апарды. Қысқы каникулда. Сол қысқы каникулда бір 40 шақырым жерде Аягөзге бардық автобуспен. Онан кейін 40 шақырым ар жағында бір Сергеополь деген ауылда екен. Соған шанамен бардық. Қысқы аяз, ол жақта аяз 40 градус сондай. Ана неге орап тастады тұлыпқа. Тұлыпқа есімде айтып, тұлыпқа орам жатам. Сол ұйықтап кетіп бір от оятты, келдік деп қарасам бір жанымда үлкен шал тұр. Статный сондай. Қап-қара өзі. Сөйтсем сол Тәттімбеттің туған немересі екен, Шайқа деген кісі екен. Ол Сұлтанмахмұт Торайғыртпен бірге оқыған. Қараңыз тарихты. Екеуі медреседе бірге оқыған дейді. Алаш партиясының жарғысын жазуға қатысқан мына кісі. Өте сауатты адам. Орысша, қазақша судай. Орысша сөйлейді көбінесе. Боқтағанда да орысша боқтайды. Содан ана кісі, мынау балам еді осылай, бұл өзі домбыра ұстай ала ма деп мен сөйтіп қояды еще. Сөйтсем, неге мен басында жек көрдіңіз ба десем, жоқ, сені қайрағаным ғой дейді. Намысың болса кішкене тірілу керек қой. Соның әкем ертеңінде мен кетем, мынаны осылай бата беріңіз деп еді, жоқ бата бермеймін, бұны сен қалдырып кет деді. Ой, мен қалдым жылап сол жерде. Бақырып тұрып жыладым, қалмаймын дедім. Ана кісінің түрі суық, оның үстіне орысша боқтайды. Ол кезде орыстан қорқамыз. Жоқ, қаласын. Әкем екеуі күпірлеп, бірақ та әкем айтты қалу керек, өйткені саған ана кісі сені жақсы көріп қапты деді. Мен айттым, қайдан жақсы көрген, орысша боқтап отыр. Содан не де болса айтты, қалдым, көшенің сыртына дейін әкемнің артынан жүгірдім шанамен. Жеткізбей кетті. Қалдым, ана кел, анау жүр үйге кір деп те айтпайды. Отыр бүйтіп. Кешке қарай бір жаққа барамыз деді келгеннен кейін. Сөйтсем, ол мектептің качегарын жағады екен. Мектептің ана качегар деген бөлек болады. Соң көмір жағады. Көмірді сап қояды, әңгімені айтады. Бала сен құлағың сал дейді. Сосын домбыраны қолын бәрі келмейді. 10 жыл түрмеде отырған домбыра шертем. Мен Балбарауын, Сарыарқа сияқты Құрманғазының күйлер, радиодан үйренген күйлер, мектепте үйренген күйлер, бұларды ойнама дейді. Бұларды мен тыңдағым да келмейді. Бұлар күй емес дейді. Соны мен нетіп қаламын, бұны шал совсем. Мынау мен күй емес, ең керемет күйлер Балбарауын деп сартылдатам жаңа. Бұлар күй емес, бұлар әшейін, әсер, ана. Сен күйдің төресін білмейсін деп, содан саржайлауды ауызбен айтады. Дәрә деп. Ойнаймайды. Ойнайды, бірақ қол келмейді. Бір саусақ істемейді ме, айту білмеймін, мұны жағы. Бірақ бір дыбысты жібермейді. Мұна мен деп басам ғой, деп басады. Басқаша басады. Өзінің ыңғайына қарай. Соң кейін бүйтіп бассам, сол былай дейді. Мұнаны үстіңгі шекті тыңдайды сонда. Ғажап. Деп дедем ғой мен. Жоқ, былай біту керек дейді. Сол жерде таң қалдым. Содан сол саржайлауды үйретті. Ауызбен үйретті. Былай да үйретті. Өзі де тартады. Сен осы саржайлауды өмір бойы саған бұл азық болады дейді. Шынында да саржайлау маған азық болды. Кейде бір ауыр жағдайлар болса саржайлауды ойнаймын. Саржайлау деген не деймін ғой шаға? Бұл жайлама радиода айтады, керемет қазақтың бір жазда демалатын орны саржайлау. Жоқ, бұл саржайлау емес дейді. Бұл адамның өмірінің сарғайған шағы дейді, сарғайған. Адам кезеңі болады енді, жас кезі, бұл сарғайған, толған, уже артын ойлай бастаған кезең. Тәттімбет сол кезде ең соңғы шығарған күй екен. Саржайлау деп. Ол жайлау демес, өзінің өмірі, өзінің. Тәттімбет қоштасқан ел жұртымен дейді. Мынау сондай күй. Осыны жүрген жеріңде бала айтып жүр деді. Мен сол айтып отырмын. Саржайлау, Тәттімбет.
күй деген ауыр өнер. Бұл ауыр. Күйді күйін кеп тұрғанда ғана ойнау керек. Күй деген сөз өзі күйінген адамнан шығады. Жай адамнан күй шықпайды. Күйінген бірдеңе. Сол күйінесің ғой, бір ашуланасың, немесе қайғырасың. Содан шығады да күй. Оны ойнайтын кезде сондай көңіл күйге түсу керек. Әйтпесе бой бермейді. Қазір Тәттімбеттен кейін кішкене ауырлау болды маған. Өйткені қай жайдағы ауыр күндер еске түседі. Жасымда келіп тоқтамай жүріп жатыр. Саржеледі ойнаған сайын артыңа жалтақтай бересің. Алдыңды ойламайсың. Бұрын алдымызды ойлайтынбыз, алдымыз. Енді артымызды ойлаймыз. Күй деген солай, балалар. Күй ауыр өнер, күй ән емес. Әннің жетемей жатқан жерін, ар жағын ән жетемейді. Бер жағынан кетеді, сон күй барған. Ән бармай, жердің астындағы қазба байлық сияқты ән бер жағын болса, күй одан да ары. Содан қазақ күй шығарған. Күй деген сөздің өзі көрдіңіз бе? Состояние деген сөз орысша. Состояние. Состояние бывает әртүрлі, да? Миллион түрлі. Атақты психолог ағаммен жолықтым, Жарықбасов деген кісі. Психолог ол, қазір Қазақстанда ең мықты. 80-нен асты қазір үйде. Сол күй ойнаймын ғой. Адамда 2000 состояние бар дейді. Адам баласында санағанда, қуанған, қайғырған, бүйткен, 2000 состояние бар екен. Мен айтам, соның бәрі бізде күйде. Шынында да күй барлық адамның бәрі, адамның болмысы. Негізі біздің ғалымдар айтады ғой. Күй табиғат, күй тек адамды жырлайды. Адамның болмысын жырлайды. Өйткені күйдің сондай бір суреткерлік қасиеті адамның ішкі дүниесіне кіреді. Ішкі жағдай. Осы Шайық Ақсақалдан өміріңізге өнеге болып қалған ұмытылмастай, ол тікелей үйретпесе де бір әдеттері бар ма? Мысалы, бір сөзінде дейді. Терең өзен дейді, тез ақпайды дейді. Ол айналып, толғанып ағады дейді. Иірімдер. Күйінің шында да ойлаймын, терең өзендердің бәрі тез ақпайды. Таяз өзендер тез ағады. Сен терең болуға тырыс дейді. Ойлан, айнал дейді, әр нәрсе. Әркім өзін тану керек. Өзін таныған адам, ол адам. Өзін тану қиын. Алдымен біреуді зерттемес бұрын өзіңді зерттеу керек. Сен қайсыған ыңғайың бар? Қайсы сенің жаныңа жақын? Қайсы күй сені толғандырады? Қайсы күй сені масқара қылады? Осыны күйшілер білмейді. Әлі келмейін әлек болады. Бұлай болмайды. Алдымен өзіңді зерттеу керек. Вообще күйшілер өзін-өзі өңілу керек, өзінің ішкі дүниесіне қарау керек. Өзінде не бар, соны беру керек. Біреудікін алып, болмайды. Онда күлкіге қаласың. Сондықтан біздің күйшілік мектептерден 10 мектепті бәрін бірдей тартады деген ол қиял. Ол мүмкін емес. Мүмкін бір ғажап біреу туса болар. Мүмкін емес. Мысалы, жаңа Тәттімбетті ойнадым ғой, мен. Тәттімбеттің кейін Құрманғазын ойнамайсың ешқашан. Құлы мүмкін емес қой. Сен бір басқа өлең оқып отырып, аяқ астынан Махамбеттің өлеңін оқыған сияқты. Басқа күй. Басқа. Ол басқа не? Әлем. Оның методы, оның әдісі басқа. Сол сияқты күйді де араластырып ойнауға болмайды. Менің өзім принципім солай. Маған Шайқының айтқаны осы. Сен осымен қал деді. Кетерде қоштасқанда жылады ол.
сенің аны мені жақсы көрді, тананы құлағың құйма, құлағың жақсы деді, ана соны бірақ еңкілдеп жылады. Мен енді сені көрінбей жоқ па деп. Шынында да көрмеді. Келесі жыл қайтыс болып кетті. Қанша жаста болды? Ол сол кезде 84-те. А мен барғанда ол 71-деңгеде болды, 78-де болды. Мен 2 рет бардым. Артынан барғанда уже төсек тартып қалған. Жаңа кетерде батасын берем деп тұрғызды, арқасын сүйеп. Соны бата берді, осы өмірің, сонда айтты, сен осыны ұста деді. Мен айтқанымды ұста деді. Жылы сіз ұстаздыққа келдіңіз, шәкірт едіңіз. Шайх Ақсақалдан бастап көріп келе жатырсыз. Осы сабақтастық жалғасты ма? Қазірде сіз сияқты іздеп барып шәкірт болатын адамдар бар ма? Негізі маған біраз адамдар келеді жасты. Басқа мұғалімдерден оқитындар келеді. Мен кішкене нетем, как будто мен анан тартып алайын деп жүргендей. Сен мұғалімің жіберді ме? Рұқсатын берді ме? Или мұғалім телефонын бер, мен сөйлесейін дейді. Солай балалар келеді. 2-3-ті бітірген балалар болды. Анада оқып жүрген аты, заты менікі. Күйді үйрену үшін алдымен күйді тыңдап үйрену керек деп. Жүрегіңмен ұйып тыңдайсың ба, жоға шейін құлағың сыртыңмен тыңдайсың ба? Жоға шейін жай әсері үшін тыңдайсың ба? Осын тыңдап үйрену керек деді. Сен тыңдағанда дейді, күйді басына аяғына дейін үзбей тыңда дейді. Бөлек-бөлек қылмай. Біз ана магнитофонмен жарысын тыңдаймыз. Жарысын ойнаймыз, сөйтеміз. Жоқ, сен басына аяғына тыңда, соның кейін саған қалай әсер етті, соны зертте дейді. Зертте. Егер сен сол күйден бір кішкентай ғана бірдеңе ұқсаң, сонда ғана тартуға талпын. Егер ұқпасаң, онда сен домбыраға жолама деді. Мен қазір шәкірттеріме осы 3 қағиданы айтам. Алдымен тыңдап үйрен. Соның өзің не алғаныңды үйрен. Соның кейін домбыра тартып үйрен. Жақсы, енді бұлай. Күйді көп тыңдау керек. Аз тыңдағасын. Кішкене сіңбей жатыр. Сосын әр бөлімді жалғағанда, әр бөлімнің ортасында бір не болу керек. Ашық алаң. Біріне бір бүйтіп, үстіне басып. Мына бөлім бітпей жатып, үстінен басасың. Арасында кішкене нетіп. Мысалы әкелді. Не бастадық қой бұлай. Кішкене бұлайға бардым, дыбыс шығару үшін. Басы бұлай міне. Тыңдаушы шақыру үшін кішкене сабалайсың. Внимание дегендей. Келіндер дегендей. Басын қорықпа, сабала. О! Так, бастаймын деген сөз. Все. Я. Енді мынау енді жоғары. Естімейді. Үстің кішек естір. Осы жолы дұрыс болды. Бітті бұл бөлім, енді келесі бөлім. Со, асықпа.
да тарара дегенде ана үстің ашық шекті аласың. Бірақ ананы басасың. Ми бемольда басу керек оны. Кәне тағы да. Бас. Жоқ, басқанда, ми бемольді басқанда рені көтеру керек. Дұрыс. Та-да-дан-дан емес, та-да-да-дан-бам. Енді мына да-да-да-там-бам. Сен бұлай естіледі. Да-да-да-там-бам, да-да-да-там-бам емес. Да-да-да-рам-бам, да-ра-ра-рам-бам. Вот, жаман емес, жаман. Енді кодысын көрейік. Бұл жерде басқа мінез, жүгер. Жақсы. Енді бұлай, аман. Әнші, даусының әнші. Даусына сенеді. Сен неге сенесің? Сен даусың жоқ қой. Қолың ұшына сену керек. Вот қолың ұшын іздеу керек бүйтіп. Қай жерде бедер бар, мына жерде бірдеңе томпақ тұрса, соны сезу керек бүйтіп. Сондай анша көрінбейді да, сезу керек. Сенің даусың мынау. Подушкаңды сезу керек. Сондай не көрінбейді да бір. Әке, кода күйдің ең жігерлі. Енді айтарын айтып болды, енді қорытынды. Ана точкадан отын көрме? Сен бүйтесің. Үзілмейді. Мына екінші шекті сосын қосу керек. Сразу емес, бірдінде. Нотымен ойнағаның бірден білініп тұрады. Тыңдап ойнағаның басқаша. Күйдің сондай қасиеті бар. Түсінікті ғой, ә? Түсінікті. Енді тағы бір күй ойнап берейін, есіме түсіп отыр. Жаңа ауылдағы ойнайын, е? Лұқсат болса, ауылдағы ұстаздарым Қасқырбай ағам, Мәткәрін ағам, Бағаналы ағама барып. Бағаналы ағам вообще керемет күйші. Соның кейін ауылға бір күні, мен мектеп бітіргеннен кейін ауырып қалдым. Бітірдім мектепті, жаман ауырдым. Көз тигенде мен, сен айтқанда қолдарыма қотыр шығып кетті мен. Мына жерге дейін шықты. Мына жерге дейін. Екі қолым, аяғым, соны ауырып қалдым. Оқуға бармай қалдым. Оқуға әкемнің арманы дәрігер болсын деген. Өзі емші, дәрігерді. Сол Семейдің мединститутына барайын деп жүргенде ауырып қалдым. Содан ауылда кішкене жазылдым 1-2 айдан кейін. Жатам ба, мен сен ауылдағы өнерпаздың біреуімін, сен давай мына совхоздың директоры айтты. Мына мәдениет үйін басқар, соның директор болып, өйткені сен сол жерде жүресің. Маған жақсы болды. Мәдениет үйінің меңгерушісің ауылда. Бір күні концерт келеді деді. Қарасам, Мағауия Хамзин түсіп келе жатыр автобуста. Сұмдығай, мен аны радиодан армандап жүрген, бүйтіп домбалап түсіп жатыр. Сіз маған, вот сол жерде әкемді көргенде бетіне сүйіп, бұрыннан радиодан жақсы көрем. Мағауия Хамзин келді ауылға. Біздің үйге жатты. Үйге жүріңіз дедім. Ана үйге жатты. Концертке кешке ойнады, ертеңінде ойнады. Маған айтты, сен неғып жүрсің мұнда? Менің ойнағандарымды тыңдады. Неғып жүрсің? Давай Алматыға жүр деді. Содан ол енді қыстың кезінде оқу жоқ қой. Онда сен жаздамай ғана үйдің адресін берді. Келдім, Алматыға келдім. Келсем, үйіне келсем, жолдасы полячка. Орысша мен жөнді білмеймін. Ол
Көрдің? Ана орысша сөйлей. Қағаз жазып айтты, ол кісі гастрольде жүр, Атырау жақта жүр, келеді, бір айдан кейін келеді. Сен өзің осы Алматыда бол, күт деді. Сөйтсем, ол кісі келгенше Чайковскийда экзамен жүріп жатыр екен. Сол Чайковский колледжіне тапсырды. Ол кезде мен консерваторияны білмеймін де. Консерватория бар екен де білмеймін. Менің есі дертім Чайковский, өйткені біздің ауылда бір-екі оқыған. Содан оқуға түсіп кеттім. Күзде Мәкеңе бардым. Мәкең айтты, о, керемет оқу. Мен де соны бітіргем деді. Сөйтіп, айтайын дегенім, ұстаздарының ішіндегі ең аяулысы сол Хамизин ағамыз. Сол кісінің енді «Жайлау» деген күйін ойнап берейін. Ұстазыма арнап. Неге «Жайлау» деп қойған? Опять-таки Саржайлау. Оның әркімнің өзінің жайлауы бар ішінде. Біреудің жайлауы үлкен, біреуі кішкентай. Менің ең тәтті күйім осы «Жайлауым» дейді Мәкең. Өзінің «Жайлау» деген күй. Өзінің күйі. Төкеңді радиодан жақсы тыңдаймын. Ол кезде біз радионы қатты тыңдаймыз. Тіпті ауылдан үлкен столбың басында, біздің үйді сол столбың қасында болды. Үлкен радиолар болады бай, мынадай. Ол күйді сайратты. Тоқтай қап тыңдаймын. Төлеген Момбек, мың жылқы деген күйді ойнаймын. Мың жылқы деген. Төлеген арманымыз болды. Біреулер кейін оқып жүргенде естідік, ой, ол тірі екен. Тірі адам екен, олла. Оны біз ойлап өткен ғасырдың адамы деді. Сөйтіп ойлап жүрдім. Ой, ол деген Шымкентте тұрады екен. Алла. Содан оны бір білсе, Рахманқұл Бердібаев біледі деді маған. Рахманқұл Бердібаевты ғылым академиясын іздеп барып, кабинетін қағып,
кірдім, студентпін. Аға, мен Тұздыбай консерваторияда оқитынмын. Мына радиодан Төлеген Момбековті тыңдадым. Маған керемет әсер. Сол кісіге, білесіз бе, сол кісі туралы, сол кісіге мен бара алам ба деді. Орнынан атып тұрды да. Ой, айналайын. Сен соны тыңдап жүрсің? Тыңдап жүрмін. Ғажап деді. Ол как раз осы бір айдан кейін мен оны шақырдым. Алматыға келіп, сен сол кезде таныстырам деді. Үйінің телефонын берді. Содан бір 10 шақты күннен кейін звондаймын, Рахым. Төлеген аға келді, мен сені әлі ерте ғой деді. Мен балам, ана аңсағаным соншама. Ей, айттым ғой деп. Ренжиді ана кісі. Мұны өзім мазмұн алып сен. Академик. Маған ол, кім болса да маған төкін керек. Қысқасы, бір күні консерваторияға завучқа звондап. Мен қаңып жүрген студент. Менде телефон да жоқ. Мен қайда тұрағым да жоқ. Жүргенмін. Завучқа звондапты. Ана Сқақов деген шәкірттерің бар ма? Тез келсін академияға. Барсам, кеше төкен келді, біздің үйде жатыр. Ертең анда кел деді. Университетке. Неме депші еді? Мұхтар Әуезов үйінде кешкі не ашады ылғи. Лекция оқиды. Халық университет. Солай, ол кезде сондай бол. Соғыс жүргізеді өзі, меңгерушісі. Жарты сағат бұрын кеп алдым. Сағат 5-те деді, олар 6-та келді. Келе жатыр, кәдімгі ауылдың шаңы жанында. Ассалам. Ана төкің айтып қойды, сен ана бір бала қатты іздеп. Бағана сен іздеп жүрген бала мынау деді. Төкің, сол жерді таныстым. Сол жерде ол концерт қойды. Сосын квартирама мен ол кез үйленбегем. Бірақ ана квартирам бір арбыз алып, бірден алып, төкің қонаққа шақырдым. Енді өз қолымнан келгенше бір дәу арбыз алып, есімде. Аға біздің үйге, сен үйің бар? Жоқ, үйім жоқ па, бірақ квартира тұрамын, тастақта тұрмын. Алып келді. Төкің келді. Әй, арбызың бәрі жақсы, шайың бәрі жақсы. Уын қайда деді. Сөйтсем, ол кісі, қайнан ол? Қонаққа шақырғанда өстейм екен, арыз берген ес. Ақмақ деді. Ой, жүгіріп бар. Сол жерде 3 күн жатты мемей. Ана кісі ұрысып, академия, анан қайда болып кеттіңсің? Жоқ. Ол кісі күнді ішіп алады да жатыр. Түнімен айғайлап шыға деді. Түнімен айғайлайды, аруағы бар адам. Алла дейді, әкетті. Түнімен соғысып шығады. Таңертең айтам, аға түнімен айғайладым. Мен сондаймын деп қой. Мен төкеңмен солай таныстым. Содан күйін сол жерде тартып. Бір-екі күйін тартып бердім. Бозымген тартып едім. Бозымген тартамайды әкесін деді. Ол үшін түйеге міну керек деді. Ол үшін түйеге жалғыз мінбей, оның үстінде жату керек. Бір 100 километр жүзу керек деді. Сол кезде сен бозымген ойнай аласың деді. Еще дейді, бұл күйдің аты бозымген емес, бозымгенің бүлкілі деді. Кітаптардың бәрінде бозымген деп жүр. Кейін мен түзеттім бәрін. Міне осылай. Маған Төлеген Момбеков бұрын бір би деді, есіме түсті. Сен қолыңмен ойнайсың дейді. Қолыңмен ойнайсың. Жүрегің қайда? Ана оқымаған, вообще білімі жоқ. Ол мына қолын қоймайды. Оқымаған мектеп. Қолын ана сияға бейтіп алып қояды. Сол адамның сөзін қарашы. Сен қолыңмен ойнап отырсың, жүрек қайда дейді, жүрек. Сонымен іштен білгендей. Жүрегіңіз не сонда деді. Жүрек деген ол ой деді. Ол ой, ол ішкі дүниең, өзіңнің бағаң болу керек күйге дейді. Өзіңнің көзқарасың болу керек дейді.
салтанат күйін қалай шығардыңыз дедім бір күні. Ой, шықты ой, бір кейде айтқысы келмейді. Оны бір айтатын кезі болады өзін. Көңілденіп, бұл жерін терлеп, анасын уын ішет. Осы салтанат күйіндегі халықтың бәрі қалай шықты? Ол әйелін өте жақсы көреді, бір ғажап. Бұл мен соған таң қалдым. Екі сөздің бір әйелі ғой, пернеш дейді, пернеш. Пернеш үйті, пернеш бүйті. Пернешіңіз бұл күйшім әдейім ғой, өй, қатыным ғой дейді. Пернешті өте жақ. Соны пернеш ауырып жатқанда 3 күй шығарған. Бұл қалай деп, ауырып қалған. Бұл қалай? Соның кейін енді қайттым деген күй шығар. Енді қайтты. Мынау тұратын түрі жоқ. Қоштасу деген күй шығарғансыз. Нашар жатқару. Сол пернесі 5 қызымен бір ұлмен қалған ғой. Салтанат қыздардың бәрі жылайды дейді пернеш кеткеннен кейін. Бұл кісі оның кейін 2 әйел алған. Кейін. Бірақ оның да пернеш. Бұлар адам емес дейді, ана кейінгі әйелін айтады. Мынау адам емес. Бұл әшейін тамақ пісіру үшін келген адам. Содан қыздар күнде шайды ұнатпайды, анау қант шешем былай салушы, шешем тоқаш былай пісіруші еді. Бір күні отырып алып жыладым дейді. Әбден анасын іздеген, домбыраны алып, енді қайтемін, қайтем. Салтанат күйінде қайтем енді жаным, қайтем енді жаным деген сөз бар. Сол сөз күй болып шықты дейді. Ызың ет, үйдің артына барып, тартам дейді, ұстап қалу үшін. Ана бұл би дейді өзі. Ызың келеді дейді, деп. Соны ұстап қалу керек дейді домбырада. Егер уақытында ұстаймасаң кетіп қалады дейді. Қайта келмей қояды дейді. Үйдің артына барып, ызыңдап, ананың сол салтанат күйін үйдің артында шығарғам дейді. Осылай. Қайтем енді жаным. Сол қыздарының жылағанына бұл күйді басында бейдеп қойыпты. Ананы аңсау деп. Ананы аңсау. Ана балалары анасын аңсау еді ғой. Бірақ ана кішкентай қызым жылап, онда осының атын берейін деп салтанаттың атын берді. Оңбағандар салтанатты ойнайтын күй деп ойнап жүр дейді, өзі айтады. Халық дейді, салтанатты ойнайтын күй деп атына қарап дейді. Мерекелік күй деп ойнап жүр дейді. Оңбағандар дейді. Ашты айғай. Өлтірсең де анаң келмейді деген сөз. Ноты құр схема. Оған жан бітіретін орындаушы. Жан бітіру керек. Қан жүгірту керек. Құр ноты жаңа айттым мұне. Құр ноты. И все. А мен қара деп осы жерде кішкене бүйтіп. Осы жерде үзілдіріп. Біз біраз әңгіме айттық қой. Мына негізгі тақырып сабақтастықтың үзілуі ғой. Сіз бұрынғы ұстаз шәкірттің мектебінен өткен адамсыз. Дәстүрінен дейікші, мектеп емес. Қазір заман өзгерді ма? Академиялық оқу орны шыққаннан ба? Және отарлау кезіндегі біздің бүкіл салт дәстүріміз өзгерді дейік, өмір салтымыз, соның бәрі себеп болды дейік. Қазір қайтадан өз тарихымызға, мәдениетімізге аздап болса да шама келгенше қарап жатырмыз қайтадан. Осы дәстүр қайта оралуы мүмкін бе? Қазір жеке мектеп ашып алды, өзіңнің барыңды үйрет.
Бұрынғы жүйемен. Сізге шәкірт болып келеді. Иә. Сонымен бірге өмір сүр, сонымен бірге күнде жинал. Жеке мектеп ашып алып, осылай дәстүр жалғастыруға болады. Түн отасыз үйретуге. Иә. Сен неге нотамен үйретіп жүрсің? Ешкім шаруасы жоқ жеке мектеп. Жеке мектеп өзіңнің бағдарламаңмен жүру керек. Осы мүмкіндік өте жақсы. Ұстаз деген кім негізінде? Ұстаз деген сөз мағынасы өте үлкен. Ұстазға қарап адам болады қысқасы. Ұстаздың ойына қарап ойнаймыз. Ұстаз өмірді үйретуші. Ұстаз бір жақты болып шектелмеу керек. Сен менің хатымсың деді ғой, маған шай қақсақ. Менің жазып отырған хатымсың деді, болашаққа дейді. Бізге сыйлыққа бір кітап бересіз бе? Жазып алайық. Кішкентайдан бірге өскен, қазіргі жанында жүргендер де бар, жоқтар да бар. Соларға арнап, соларға естелік болсын, ескерткіш болсын деп шығарғам. Құрдастарым менің. Жақсылықта кездесейік. Өйткені арман мақсатымыз бір, біздің дәстүрді дәріптеу. Рахмет.